Эфирде Карачай Черкес Кырал телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун багалы жамаат. Радио берүүбүздү башлайбыз. Адам улу жашаган жашоонда ар не затка да жолуга барады. Көп затка түбөйдү, көп адам була таанышады. Кыскача айтсак, адам була таанышып ушак эткен сагатта көп заттан капарлы боласы, республиканы башка элдеринен жаңылыкла билеси, адамны эсинде ва киши инанмасча сейир капарла көпке сакланады. Сөз үчүн эслерек бола бара карт атаңы, карт анаңы айткан капарлары, тауруклары, жомаклары кулагыңа тигилип калатылар. Алгарак жылларда биздин миллетни айдынлары, интеллигенция дегенлиги бизди. Тарихчилери, алимлери көп фольклор экспедициялар курап, эллерди айланып талай материал жыйгандылар. Энтте да айтылмаган, жазылмаган талай болурла эште. Алай бу заманда жашаган адамла да көп сейер болумга түшөдүлү. Алан үсүндөн талай китапта жазарга болуктум. Сөз үчүн Карачай Черкесия ана культурасыны мактаулуу колдоочусу Тебулан Шукур ол хапар жүнүсү була көп ишеткенди. Аланы бир талайын сизге радио була эшиттерде туруучанбыз. Бүгүн да багалы радиого тыңдаучулар Шукурну НЛО-го түбөгөн теңли деген чам хапары була сизди шагыра этебиз. Хапарны алды була Шукурга суроо салайык. Шукур бу хапарны алды була эмалга бирек сөз айтсаң неден башланганын? Мында жаш заманымда кесимде айлануучан эми буга энди хайт деп былай бир 25 жылла болгондон соң Аллах кайдан бир насип берди да сени чабыржанны жанын алганды коюрга керек деген акыл келип экинчи мен ол ишин коюп олтурдум. Алай мени теңлерим ортосунда Убла күрөшкөлө көплөй барла. Бүгүн бүгөчө да. Жылдар келгенде да күрөшкөлө турганла барла. Мен аланы неметип айткандыгым түлдү бир күлкө тейим зат деп. Алая бир эки теңим ла бир күн ушага текелебиз да ала күлүп булай бир хапарын айталла. Ол хапарыны эшиткенимде ма бу эллоого түбөгөн теңле деген хапар кесална куралган эди. Аны айтайын. Элибизде сагы татлы болганлар 1-3-4 да барла. Аны үчүн болур ар бирини чам аты барды. Кашшей, охотник, маштак, атаман дегенче. Кашшейни 40 жылы толады, элчилени көбүсү керт атын билмейли. Ол да кашшей дегенге ой деген болмаса чарламайды. Башкалары да алайла. Кашшей менен маштак бир-бирлерине түбөп инаклаштыла. Ненеси да эслерине түшүрүп, бүгүндөн калмай барырга сөз бердиле. Кашшей кесин арбазына киргенле жашчыгы Аслан саклап турганын билдирип, «Атам, мен школга бармаган мен сени саклап турама» деди. Атасы жашына сымарлап карап, «Дайги еди, эн школга да сиздин оруңузга биз жүрүп башларык эсек, сора школунун маганасы неди» деп, «Жашым башымы ауыртма» дегенче токтомоздон ишкери кирди. Отоого киргени була үй бичеси, «Сагыт! Бүгүн школга бармасаң болдук түлдү. Мен кесим барлыгым сени кыйнамай. Шарланы көптүрүүгө каруум жетерик түлдү. Шарладан шоктукну билдирген сөз курарга керекти дейли. Мен ол ишни тындыраллык түлме деп көзүнө карады. Кашшей демей, атын айтканлай огуна билди Кашшей школга бармай кутулалмазлыгын. Ой үйүңө ашкылык болсун мен жугутурга, кашка ичкиге уга барырга хазырланырга келем. Школға барсам, сен уға барылса дей башлап, сағыт деп айтқан несіне түшірдіп.
Хар затымы қазырлайын да сора барырма деп арбазға чықты. Школда қазнетер зат болмады. Ата анала ұллы шарладан жүзден асламны хавадан толтырдыла. Сабиле ол шарлаға керекли қарифлені салып сөзлені жараштырдыла. Шарланы бірі-біріне түміне тізіп, бірі-біріне байлап, чачылып кетмесче бегіттілі. Хавадан толған шарла көкке көтірілгелерінде «Милетли арасында шоқлык жашасын» деген сөз әрі оқылды. Шарла еліні сүбіле шоқлықты мағанасын черте мейіктен мейікке чығып көзден ташайдыла. Каше арбазға кіргені бұла атын жерілеп, артмақ бұла азығын қанжығаға қысып, беш атылған шкогын адам әсілемесше жараштырып, жолға чықты. Еліні қиырында аны сақлап тұрған теңіне түбеп, екісі да атла бұла жолыны өрге айландыла. Үш сағаттан асламны барып, өзеніні өрге кірділе. Атладан түшіп, ала кетіп қалмасша кішен салып, чигетіні қиырынна кірділе. Кашшей ұбыла күрешкен адам түлді. Теңі маштаға ұсыз жашауын аңламайды. Кашшейге бұы күргенде беш кемсе сақ болайық. Сен сүйген жұғы тұрла қашқа ешкілі аз башырақталла, не заманда да табарық бұзаланы деп, уға чыққан кіштікле атлап тебіреді. Бұ өкірген таушыны ештіп, сағатла дегенін білдіре, қолын көлтірді. Бұ өкіріп тұрғалыққа ағашыны тереннен чықмайды. Ишанға алырлай түлді. Сақлайық деп, кірдік қол тұрдыла. Бұны болған жерінен көз алмай, сақлайла. Кашшейні әтерамалы жоқтансы бұдан әсе қашқа чікіні сайлайды. Не келсін, маштақнай тұқанынан чықса, екенші бұ жөрліге баралмазын біліп, көлін ачықламайды. Ай бұ әрі кечіге бір қарағыз дегенше жарытты. Не дәйгі еді, бұ заман-заманы бұл өкіріп тұрған болмаса, кесіні сыфатын ачмайды. Маштақ кесі да қашқа чікілені сағынырлай болды. Кел. Аз башырағы бұла барайық та, алайда да көрінмесе қашқа ешкілеге кетер біздеп, кіштік қалда өрге тұрды маштақ. Сынамлы үші ай жарықта бұ ағачыны қиырында көкөліні қымылдатқанын еслеп, сауытын қазырлап сырқатты. Өкіре келген бұны башы көрінгені бұла маштақ шкогыны сампалын бошылады. Меннен әру, күчлі бұ, жоқты жерді деп келген жануар, кесі білмезден сойланып жерге түшті. Бұчағың ал, бойнын тарт, нәйтірің сабиліктен білесе деп, маштақ тыш киімін кешті. Бөріле мылыққа басынғанша екісі бұчақла бұла бұны терісін алырға кіріштілі, етін саллап құржуллаға жидыла. Әнді қашқа чіге барсақ тайып жоқты деп, сыртқа чықтыла. Маштақ әчкілені жүрген жерлерін, жолларын әру біледі. Ол аязны ұрғанына қарап, бұлайда сақлайық деп ташыны шығына ұлтырды. Ай сейірлік кечеді әру жануар өлгеніне бұшу өткенше бұлытқа кірді. Кашшей көкке қарап, жаңыр жаумаға еді деп, аяз өтмесше кетен плашын үсіне қаплады. Бір кесектен қапарға берілділі. Маштақ ұдан қапар айтса, Кашшей телевизор бұла әнлуаны көргілерінен айтады. Алы әті қапардан деріктілі. Енді әчкілені келдір замалары болды, сақ болайық. Ала бұқаяны қаты бұла келіктілі деп, маштақ шұрықларын тешіп, аяқларын солытты. Хауа асыр тазадан, қар бір шықыр тештіледі. Ай бұлыттан чықты, шылпы жауым башланды. Төрт көз бірден алыларында қаяға біттілі. Ай жартықанында, Кашшей көзлерін сол тұрға өзенде атла қалған жерін табарға күрешті, табалмады. Өзенде ары жанында кіріш қая бері аварға зілегенше көрінді аны көзіне. Ай бұлытқа кіргенінде ол есім башқа затқа ерге ізлеп. Алан, әлі дегелері бізге келіп түшсе не тергедік деп маштаққа қарады. Сынамлы ұчы құлағы әчкіле келлік жерден бір тауыш келгенін еслеп тоқта. Дерге, алларында қаяны башынан бір чексіз ұллы адам бұла таба атлады. Хар атламнан саны ұллыдан ұллы болып башлады. Алан, әлуо дегелері таман бұды, әлуо сүйсе ұллы сүйсе кітче болады, деді Кашшей. Айны
қайры бұлыптан қарады. Эллуоны адам түрсіні темір күбекі генча жылтырады. Ай, Эллуон, да сен да құрып кетігіз, кейік орнына әнді аны ат, сау кечен алабыла бездірдің, деді Маштақ. Кашшей беш атылған шкогында болған барында арыж берді. Ол атқаны сайын Эллуо да атқанын ешкенінде есін ташлап чығылды. Маштақ та әсіледі шког атылғаны сайын Эллуон атқанын, алая Кашшейше жығылып қалмады. Шкогтан атып қару ет алмазығыны аңылап, шкогын Кашшейін да қойып башын өзін таба атты. Шұруқларын тешіп тұрған Маштақ аяғы басқаны көзі көрмей еншіке сарықты. Ол өзіні ары жанында қая кірішке барып тірелгенш тоқтамады. Екі аяғын таш кескенін, аяқ бармағын ташқа ұрған аурутқанын талай заманнан ескерді. Кечені қалған заманын туған жауымны түбінде қаяны қуышына қысылырға күрешіп шықты. Киік атқан заманында Аллахны есіне түшірмеуші Маштақ талай кере тобаға түшті. Бұ не аламат болды, менге апсатыны жануарлаға тиме деп, белгі бере болыр му деп, болғанын білдерге төгерегіне қарады. Қарап, екі жаны терендіран, тар қая ташыны ұшығына қысылырға күрешіп тұрғанын көргенінде, үйдегісі ансыз қалып кеткенше болып, көзінден жылам уақты. Суық болғаннан тіші-тішіне тимей, салылары бірден қалтырап, сөйле алмай башлады. Аяғында жаралары отча күйелі. Ол абзырап не терге білмей тұрғалай, чыққан күнні жылуы сау адам амал етерге керекісін есіне салды. Есін жиғанында біргесіне теңі Кашшей болғанын есіне түшірді. Сора кескесіне, ай, хомық сау шойса да, екіл гүн әдет жоқ, не болу есі де теңімін табайым, ол құрруқ ұлы оны да бірзі қалған есі көрейім, деп ызына тебіреді. Сақлығын тас етмегелі Кашшей болған жерге жетті. Оланы сойланып тұрғанын көріп, ай жазық өліп мү қалған декен, деді. Қатына жуық барып, қолық қан тамырын тепкенін есіліп, ес ташлағанын аңылады. Аңа ес шидіріп, кесі киімлерін киіп, шкогын атқан жерге барды. Көкен елініп тұрған ақ қалын есіліп, бұ қайдан шыққанды, түніне болса мен аны көрлігім деген ақыл келді. Есін жиіп артмаққа, азыққа ұзалған Кашшейге, сен бұлай тұр, мен Эллуоны барған жолына бір қарайым, деп сыртыны тебіреді. Ұзақ бармай, чигетні қиырында сойланып тұрған Эллуоны көрді. Маштақ не терге білмей сағышлы болды. Ол көзуде Эллуо башын көлтірді. Башында «Миру мир» деп жазылған оқылды. Эллуо деп неден қатшығанын аңылағанында Маштақ кескесінден ұйлықты. Ол көрген затын Кашшейге айтмады. Екісі да атлары болған жерге келіп, құржылла бұла бұ әтіні жараштырып атны беліне салдыла. Кашшей қайыр барғалыларын білдірге зілепті қала сетті, алая ізілеген жуабын тапмады Маштақтан. Елге бармай, істенсе болған жолға айландыла. Анда қарт адамла жашаған интернатқа келіп, біз сізге ет алып келген едік, деп етіні алаға берділе. Кашшей, енді уға жүргенні қойдық, деді Маштақ. Теңі бұ етіні интернатқа бергелерін оңсынмаған неслегенінде. Абсаты бүйнегеріні мейік қаяны башына елткенді түш алмасча. Эллуо бізге әрі ұжанны керексіз өлтірмегіз, деп білдірді, деді Маштақ. Эллуо дегелері шарла болған айтмады ол теңіне. Фатима да ете, ақ марал атадында атыңа. Сүйнеклеріне да бір айтырық мада, жылап отыр алсам Мен алла борында сүйіба башлады, Марю Фатима татынан. Еңерге бері тұрып тұрсам да, тұрып кет алмай мағатына. Сені башыңдағы чіледа жаулығың, үч қат кетеді да бойныңа.
Сидерер дуалда салган болор муса, бир карарак мада койнона. Жарын келеди да арюда маралым, карамынан киши тоймайды. Тире дая детле, кисле болгалла да, катына да жоп коймайды. Сени сүйгелли да, алтына салдырдым, белинде да күмүш камама. Синеклигини да, бир тарыгырмада, байамарда килигана. Жаунла жаусала, ойдан үр жаусун, масен жашаганда журтлага. Кеңир да халага, бир чыгар медитта, Культистанда башы сыртлага. Культистанда башы тогайча тойой, Мараллада була отлайды. Арылогон ушай, мелек табалага, кімсеня айланып тоқтайды. Сеннен көзлеріме алалмайда қалдым, жанымы да саңа вермесен. Айға да ошатып, қалаймада саңа, мен айнада күтпе күрмесен. Фатиманда да, мена оймунда, жеттір алмайма да қолымо. Ой төбенда яде, шот жана торатта, күн жерге түскен болормо. Айнур жаңанды, шахарда елі біз, жан қылыша ойнай башында. Алтына түйіктігі жылтыр ай келіп та, байна қара чығызнашында. Келді аяқмар алым, бізді ой кетейік, көплені да көлін қалдырып. Су салқылаға, дер айланыр метта, қомышға да көбір салдырып. Үйгізні яты барған су әрі, қайықла бұладай өтер біз. Тау өлледі әрі, біз қалай жашарбыз, шақарда елледі кетер біз. Келді аяқмар алым, бізді ой кетейік, мен жер салайын да торатқа. Москвага барса, письмода жазарбыз, салима бұлада суратқа. Ой курса бойлада, келі бақарайла, Алтай ғырда тарпандазлаға. Шақарда салғала, алып та келербіз, бетеу бригадта ғырызлаға. Көздері бұлада, ашапта қой алла, алып жұлдызлаға чықмасақ. Күнні да қаласын, етіңі оңдыру, бұлықлардыңа да бұқмасақ. Жерге жашарға да, қой арыға түлле, біз ашықта көкте тұрырбыз. Бұлытлан ұтқызды, бетселе ойнаның біз айда шатыр құрыл.
жарытады аны экими юзу ойра ой мүйүзү октай желдин тек болады атсатыны жүрүшү ойра ой жүрүшү жашыл чула марамагы атсатыны ызларын ойра ой ызлары кесигизге кадалмагы атсатыны кызларын ойра ой кызлары Биз муну була бүгүнкү радио берүүбүздү кошайбыз. Аны бардырган Жанкөйдөн Токтор, звукорежиссер Кобалданы Ансар. Эсен калыгыз.